Студиямен байланысқа Қазақстан автобизнес қауымдастығының техникалық реттеу бойынша директоры Ербол Сейпілов шығып, сұрақтарымызға жауап беруге дайын. Кеш жарық, отандық автоөндірістен шыққан көліктерге сұраныс қаншалықты қанағаттандырарлық? Аз, көп салыстырмалы түрде айтып өтсеңіз. Кеш жарық, қазіргі таңда осы 2018 жылдың қорытындылары бойынша айтатын болсақ, негізі барлық жаңадан сатылған 60 мың автокөліктің 49%-ын отандық автокөліктер құрайды. Яғни бұл әрбір екінші сатылған жаңа автокөлік бұл біздің елімізде жасалған автокөліктер болып саналады. Негізі 2018 жылдың қорытындысы бойынша қазақстандықтар осы отандық автокөлік алуға 182 миллиард теңге ақша жұмсаған болатын. Сондықтан қазіргі таңда осы отандық автокөліктерге деген сұраныстың артуын көріп отырмыз. Жақсы, енді түсінікті, ел аузында өзімізде құрастырылған көліктердің сапасы сын көтермейді деп айтылып жүр. Бұл қаншалықты дұрыс берілген баға? Рахмет, сұрағыңызға біріншіден жаңа айтып кетейін, статистикалық мәліметтерге сүйенгенде екінші автокөлік қазақстандық деп айтып жатырмыз ғой. Соған байланысты оның сапасы да яғни жақсы, яғни сұранысқа ие болып отыр. Сондықтан қазіргі таңда сапаға байланысты сұрақтың туындауы негізі орынды емес деп ойлаймын. Өйткені көліктердің сапасы бір 10 жыл бұрын, 5 жыл бұрынғы сапаға қарағанда қазіргі таңда бұл барлық стандарттарға сай көліктер болып саналады. Дегенмен оған байланысты осы отандық шығарушылар барлық стандарттарға сай көліктерді шығарып, дегенмен олардың инвесторлермен байланысты, яғни келісім жасасып оларды жасайды. Яғни егер бір сұрақтарға немесе бір талаптарға сай болмаған жағдайда бұл көліктер шығарылмас еді. Сондықтан қазіргі таңда сапа, отандық көліктердің сапасы импортпен немесе басқа көліктермен салыстырғанда бірдей деңгейде деп санаймыз. Ал еліміздегі ескі көліктердің үлесі қандай шамамен? Ескі көліктердің үлесі қазір негізі өте үлкен. Яғни қазір айтып отырғанда, мысалы 20 жылдан, 30 жылдан асқан автокөліктердің өзі 80%-ға дейін көтеріліп отыр. Онда тек қана жеңіл автокөліктерді айтпаймыз. Бұл коммерциялық техникалар, автобустар, халықаралық тасымалдар жасайтын көліктер, олардың барлығы қазір тозу үстінде. Соған байланысты үкімет тарапынан бізде осы 2018 жылдың тамыз айында автобустық паркті жаңартуға байланысты бағдарламада қабылданған болатын. Осы бағдарлама аясында қазіргі таңда біздің тасымалдаушылар отандық автобустар арқылы өздерінің парктерін жаңарту барысында. Осы ұлттық банк үкіметке жалпы осы санаттағы көліктерді 7-20-25 принципімен несиелеуді ұсынды. Бұл сұранысқа аз көліктерді қалайда өткізудің амалы ма, әлде ел азаматтары үшін тиімді несие рәсімдеуге берілген мүмкіндік пе? Әрине, бұл осы біздің елімізде қазақстандықтар үшін жасалып отырған осы ұлттық банкпен үкіметке ұсынылып отырған бағдарламасы деп санаймын. Өйткені қазіргі таңда негізі бұл тиімді несиелеу бағдарламасы 2015 жылдан бастап жүргізіліп келеді. Сол сәттен бастап қазақстандықтар 13 мыңнан астам автокөлік алған болатын. Яғни қазіргі таңда бұл бағдарлама, тиімді несиелеу бағдарламасы сұранысқа қазір қатты ие болып отыр да, сондықтан сұраныс 2-3 есе артып отыр. Сондықтан бұл 7-20-25 негізіндегі қабылданатын әзірленіп отырған бағдарлама, осы бағдарламаның бір жақсы жалғасы деп ойлаймын, және осы сұранысты қамтиды деп ойлаймын. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Құрметті көрермендер, бізбен тікелей байланыста Қазақстан автобизнес қауымдастығының техникалық реттеу бойынша директоры Ербол Сейпілов болған еді.